Қайырлы күн достар, сіздермен бүгін осындай молочная девочка тортының рецептімен бөлісетін боламын. Әдеттегідей қажетті ингредиенттерді описаниеде көрсетіп өтемін. Ең алдымен жұмыртқаларды жарып, оның үстінен қойылған сүтімізді құйып, жақсылап бір келкі болғанға дейін миксермен араластырып алатын боламыз. Міне менде осындай Три желания компаниясының құйылатылған сүтін пайдаландым. Өте сапасы жақсы, керемет. Осындай сапасы жақсы, керемет сгущенканы пайдалануға кеңес беремін. Міне осындай араластырғанда осындай масса болды. Енді оның үстінен құрғақ ингредиенттерді қосатын боламыз. Оның үстіне аздап шым-шым ванилин және қамыр қобыздықышымызды салып, жақсылап араластырып аламыз да, дайын болған массамыздың үстінен екі бөліп, електен өткізіп, қосып, жақсылап араластыратын боламыз. Бұл тортты жасау жолы өте оңай, өте жеңіл. Міне тортты бастамас бұрын жалынды пешімізді қосып қойсақ болады. Біз массамызды, қамырымызды дайын болғанға дейін біздің жалынды пешіміз керемет болып қыздырылып тұратын болады. Міне енді қалған бөлігін салып, жақсылап барлығын бір келке етіп араластырып аламыз. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Жасалу жолы өте оңай, өте тез, ең бастысы өте дәмді торт дайын болатын болады. Міне менде осындай сұйық сметана сияқты масса дайын болды. Енді мен осындай кольцоның көмегімен бір листке екі кольцо сиятын корж дайын болатын осындай екі корждарды дайындап алдым да, осылай пісіріп алатын боламын. 180 градуста бар болғаны 5 минутта пісіріп аламыз. Яғни шамалы қызарып, сарғайып піскенге дейін пісіріп алсақ болады. Қатты пісіріп алудың қажеті жоқ. Менде бұл жерде кольцоның диаметрі 17 сантиметр, сондықтан да менде бір листке екі корж сыйып кетті. Енді міне корждарымызды жай ғана шеттері қызарғанға дейін осылай шамалы аздап осылай қызартып алып пісіріп алсақ болады. Бұл жерде корждарымыз барлығы дайын болды. Менде барлығы 9 корж дайын болды. Мына бір данасын әдейі өзім кішкене күйдіріңкіреп пісірдім. Оны үгіттеп алу үшін, әдейі осылай дәмі шығып тұру үшін кішкене күйдіріңкіреп пісіріп алдым. Дайын болған корждарымызды барлығын суытып аламыз да. Міне осындай корждар дайын болды. Жақсылап барлығын суытып аламыз. Көріп тұрғандарыңыздай астары ешқандай күймеген, өте тез дайын болады. Енді міне бір коржды мен осылай бәрін ұнтақтап алдым. Көріп тұрғандарыңыздай, яғни бұны әрлеу үшін пайдаланатын боламын. Енді кремін дайындау үшін менде осындай творожный сырды пайдаландым, альметте деген. Содан кейін осындай сапасы жоғары сливкиді пайдаландым. Енді қантымыздың үстіне барлық сливкиімізді құйып жақсылап араластырамыз да. Одан кейін оның үстіне творожный сырымызды салатын боламыз. Творожный сырды маскарпоне, креметта сияқты сырларды пайдалансақ та өте керемет болады. Ал егерде Хохланд фирмасының сырын пайдалансақ, яғни творожный сырды пайдалансақ, онда бұл кішкене дәмі қышқылдау болады. Енді біз тортымызды сборкасына кірісетін боламыз. Ең астына аздап коржымыз жылжып кетпеу үшін кішкене кремін жағып алдым. Одан кейін менде тортым осындай тегіс бәрі бірдей шығу үшін осы манағы өзімнің кольцомды пайдаландым. Барлық корждарды рет-ретімен жаймен осы корждың ішіне орналастырып шығатын боламын. Яғни арасына крем жағу арқылы осы видеода көрсетілгендей етіп барлығын орналастырып шығатын боламын. Енді міне қалған корждарымызды да осылай жақсылап барлығын бір келке етіп, жаймен үстінен басып, трамбовать етіп орналастырып алатын боламыз. Кереметтей, өте керемет дәмді торт шығады. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Дәмі ерекше нежный торт болады. Міне мен барлығын осылай жасап алдым. Енді оның үстінен азғантай кокос ұнтағын сеуіп шығамын. Одан кейін кішкене жаңғақтың ұнтақтарын сеуіп шығамын да. Одан қалған бөлігіне манағы бір коржды ұнтақтап алдық. Сол ұнтақтарды сеуіп тортымды әрі қарай әзірлеп, дайындап, әрлеп алатын боламын.
өте керемет болып шығады. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Міне менде осындай торт дайын болды. Холодильникке, яғни салқындатқышқа 4-5 сағатқа салып қоямыз. Видеом ұнаса лайк басып пікір жазыңыздар.